Американың Канзас штатындағы химиялық заводта жарылыс болып, соңы өртке ұласқан. Бір адам жараланып, ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлердің айтуынша, зардап шегушінің өміріне қауіп төніп тұрған жоқ. Қазір қызыл жалынмен күрес жүріп жатыр. Заводқа жақын маңдағы ғимараттардағы адамдар қауіпсіз жерге көшіріліп, қаладағы мектептер жабылды. Сондай-ақ жергілікті тұрғындарға қайнамаған су ішуге болмайтындығы ескертілді. Жарылыстың шығу себептері анықталып жатыр. Панамада 7 адам Отто тропикалық дауылының құрбаны болды. Мерт болғандардың қатарындағы 3 баланың бірі 1,5 жастағы сәби. Панама президенті Хуан Карлос Варела кеше жағалау маңындағы аудандарда қауіптіліктің қызыл деңгейін, ал елдің қалған аумақтарында сары деңгейді жариялады. Ауырайын болжаушылар дауылдың арты құйынға ұласу мүмкін деп отыр. Елдің барлық мектептерінде сабақ тоқтатылды. Көрші Коста-Рикада жағалау маңындағы аудандардан 4,000-ға жуық адам қауіпсіз жерге көшірілмекші. Ал Ұлыбританияға Ангус дауылы жетті. Жылдамдығы сағатына 130 шақырымға жететін желмен нөсер су тасқынына келіп соқты. Елдің оңтүстік шығысында тұрғын үйлерді су шайып, көлік қозғалысы бұзылды. Мыңдаған үй жарықсыз қалды. Әзірге құрбандар туралы ақпар жоқ, із-түссіз жоғалғандар бар. Ирландия мен Уэльс арасына қатынайтын паром ішіндегі 100-ден астам адам бортта түнеген. Американың Теннесси штатында жол көлік оқиғасына ұшыраған мектеп автобусының жүргізушісі апат алдында балалардан өлімге дайынсыңдар ма деп сұраған. Бұл туралы мерт болған балалардың аналарының біріне сілтеме жасап, CBS телеарнасы хабарлады деп жазады РИА Новости. Естеріңізге салайық, апатқа ұшыраған оқушылар автобусында 6 бала қаза тапты, оның 5-і сол жерде жан тапсырса, біреуі ауруханада көз жұмған, тағы 23 адам зардап шеккен. Автобус ішінде барлығы 35 бала болған. Жол ережесін бұзған 24 жастағы автобус жүргізушісіне 5 тармақ бойынша айып тағылды. Ресей мен Сирия экономика, сауда және терроризммен күресте екі жақты серіктестікті нығайту туралы келісімге келді. Бұл туралы Ресей вице-премьері Дмитрий Рогозин мен Сирия президенті Башар Асадтың кездесу кезінде мәлім болды. Ресей Федерациясы Сирия басшылығына бірнеше жылдарға ұласқан экстремистермен күресуге сүбелі қолдау көрсетпек. Дегенмен қазір Алеппода ең ауыр шайқастар жалғасуда. Алайда қаланың шығысындағы тұрғын үй орамдары Сирия мен Ресей авиацияларының үздіксіз әуе соққыларына ұшырап жатыр деп айыпталуда. Алеппоның басым бөлігі үздіксіз әскери қақтығыстар мен әуе соққыларынан қираған үйінділер астында қалды. Нормандия тұрғыны өзіне мұраға қалдырылған үйден 100 келі алтын тауып алды. Оның құны 3,5 миллион евро болады. Алтын жиһаздардың астына, заттардың ішіне, іш киімдердің арасына, ванна бөлмесіне, сондай-ақ виски сусынның шөлмектеріне және де өзге де көптеген құпия жерлерге жақсылап жасырылған. Барлығы 5,000 алтын шақа табылған. Сондай-ақ салмағы 12 келі болатын 2 құйма мен 7 келілік алтынның бөліктері бар. Осы оқиғаға байланысты ақпараттарда үйесінің алтынды заңды түрде 1960 жылдары сатып алып, сақтап келгендігі айтылады. Оның тіпті арнайы сертификаттары да бар. Алматыда ұйымдасқан қылмыстық топ өкілдерімен сыбайласы оларға қызмет етіп келген тәртіп сақшысына қатысты сот үкімі шықты. Бұл туралы Қазақпарат хабарлайды. 2015 жылдың маусымында полиция қызметкері жеңгетайлықпен айналысып, интимді қызмет көрсету үшін жеңіл жүрісті қыздарды тартумен айналысқан ұйымдасқан қылмыстық топ құрамына кірген. Оған қоса ол ішкі істер органдары өткізетін жедел іс-шаралар туралы ақпараттарды жеткізіп, осы қызмет үшін сыбайластарынан ай сайын 150 мың теңге көлемінде сыйлық алып отырған. Сот үкімімен тәртіп сақшысының мүлкі тәркіленіп, 10 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Сондай-ақ мемлекеттік және құқық қорғау қызметтерінде өмір бойына жұмыс жасай алмайтын болды. Сот үкімі заңды күшіне енген жоқ. Өңірде маусым айында нан қант бағасы негізсіз қымбаттаған. Бірнеше ай бойы зерттеу жұмыстарын жүргізген облыстық табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау департаменті істі сотқа жіберді. Егер коммуналдық төлемдер көтерілді деген сылтаумен нан мен қант бағасының негізсіз өскені дәлелденсе, ірі нан комбинаттары мен сауда орындары айыппұл төлейді. Департамент мамандары нан мен қант құнын көтергендерге бұрынғы бағаны қайтару туралы ұйғарым берді. Бірақ нан комбинаттары өз істерінің дұрыс екенін алға тартып келді. Сімге келуден бас тартып отыр. Қазіргі уақытта 10 данасы 297 теңгеге жеткен жұмыртқа бағасын тексеру жұмысы басталды. Сонымен қатар сұйылтылған газ сататын 12 субъектінің жұмыс тексеріледі. Себебі нарықтағы баға әртүрлі болуы қажет. Ал қаладағы газ құю бекеттерінде газдың литрі 45 теңге. Бұл тұтынушыға таңдау құқығын бермейді. Бұл жан бойынша газ таратушылар өзара келісіп бір бағаны ұстап тұруы мүмкін.
Облыста 600-ге жуық коммерциялық емес ұйым тіркелген. Қазіргі уақытта оның 100-ден астамы ғана белсенді жұмыс жасап тұр. Сол белсенді топ тәуелсіздік пен әріптестікке 25 жыл атты форумға қатысты. Мемлекет өз міндеттерінің бір бөлігін үкіметтік емес ұйымдарға сеніп тапсырды. Яғни мүгедектерге жағдай жасау, жастар тәрбиелеу мен қылмыстың алдын алу жұмыстарын коммерциялық емес ұйымдар өз міндетіне алды. Халықтың құқықтық сауаттылығын арттыру, ақпараттық насихат жұмыстары да мемлекеттік тапсырыспен орындалады. Бұл мақсатқа биыл 216 миллион теңге жұмсалған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1,5 есеге көп қаржы. Негізгі жасап отырған жұмысымыздың барлығы осы тәуелсіздіктің 25 жылдығын жақсы қарсы алу. Осы жұмыста да өңіріміздегі үкіметтік емес ұйымдардың үлесі орасан зор деп айтуға болады. Осы өткен 10 айдың ішінде біз енді 4000-ға жуық шара өткіздік. Оған 200000-нан астам өңірдің тұрғындары қатысты. Сол шаралардың барлығына осы отырған үкіметтік емес ұйымдардың мүшелері белсенді қатысты. Бәріміз бірге зорлық зомбылықсыз өмірге осындай атаумен номері 31-ші орта мектепте облыстық шолпы клубының кеңес мүшелері кездесу өткізді. Білім ордасындағы оқушы қыздар мен ұстаздар, тәжірибелі мамандармен зорлық зомбылық түрлеріне байланысты пікір алмасты. Қазіргі қоғамдағы басты мәселе тұрмыстық зорлық зомбылыққа тоқталды. Жиналғандар отбасында ата-ана, мектепте ұстаздар және өзінен үлкен оқушылардан жәбір көрген жағдайда кімге, қайда жүгіну қажеттігін білді. Алдын алу, балалар мен жасөспірімдерді қорғау тәсілдері мен жолдар көрсетілді. Ақпараттар легі осы, өзгеде жаңалықтарды www.nuk.kz сайтынан оқып біле аласыздар.